Сәлем достар, эфирде тіл қазына бағдарламасы. Жаңа сабақты игеруге дайынсыздар ма? Ендеше кеттік. Достар, мен жексенбі күні базарға барып, ет, көкөніс алып келдім. Еттің бағасы қымбаттапты. Ал сіздер етті қайдан аласыздар? Бүгін біз базарға, дүкенге барып, қажетті заттар, азық түлік алуды, оларды сипаттап айтуды үйренеміз. Ендеше бастайық. Алдымен жаңа сөздермен танысайық. Жеміс, көкөніс, ет тағамдары, сүт тағамдары, шикі, піскен, үлкен, кішкентай, арба, себет. Ал енді сұрақтарға жауап берейік, достар. Бұл не? Дұрыс, бұл көкөніс. Бұл не? Дұрыс, бұл жеміс. Бұл не? Дұрыс, бұл сүт тағамдары. Бұл не? Дұрыс, бұл ет тағамдары. Тағы да сұрақтарға жауап берейік. Кеттік. Бұл шикі ме, піскен бе? Иә, бұл шикі. Бұл арба ма, себет бе? Иә, бұл себет. Бұл үлкен бе, кішкентай ма? Иә, бұл үлкен. Бұл піскен бе? Жоқ, бұл шикі. Бағдарламамыздың грамматика бөліміне де келіп жеттік. Достар, егер сізге бір адаммен дүкенге бару керек болса, немесе үйге қайту керек болса, онда қимылды білдіретін сөздерге айық, ейік қосымшасын жалғап айтасыз. Кестеге назар аударайық. Бұйрық рай, етістік, айық, ейік. Базарға барайық. Үйге келейік. Сыртқа шығайық. Ал егер қашан барасың деген сұраққа баратын жеріңізге сіз жасап жатқан істен кейін баратыныңызды айтатын болсаңыз, онда төмендегі кестеге назар аударайық. Қашан? Тан, тен, нан, нен, дан, ден. Кейін. Сабақтан кейін. Базардан кейін. Мына сөздерге тиісті қосымшаларды жалғайықшы, достар. Айық, ейік. Екеуміз бірге базарға барайық. Ернармен дүкен аралайық. Тездетіп мектепке жетейік. Тек шындықты айтайық. Ал енді көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қояйық. Мен жеміс жегенді жақсы көремін. Әсіресе алманы қатты ұнатамын. Ірімшік, құймақ, айран, сүт тағамдарына жатады. Шұжық, ет тағамдарына жатады. Достар, біздің телехикая кейіпкерлері базардан не сатып алды екен? Бірге көрейік. Ертең сабақтан кейін базарға барып қайтайық та? Барайық. Мен тізім жазып алайын. Ал не аламыз? Қант, ет, көкөністер. Көкөністерден картоп, сәбіз, қияр, қызанақ, қырыққабат, аскөк, бұрыш, қызылша. Сүт өнімдерін алайық. Ірімшік, құрт. Сары май. Жаздым, тағы не? Балық. Шикі балық па? Иә, қуырып жейміз. Балықты жақсы көремін. Мына тапсырмада көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қоюымыз керек. Дан, дан кейін, базарға, көкөніс,
ертең екеуміз базарға барайық. Ол жерден не аламыз? Базардан жеміс жидек пен көкөніс алайық. Базардан кейін түскі тамаққа тапсырыс берейік. Достар, сіздерге үйге тапсырма. Үйге зат алу үшін дүкенге барасыздар ма? Базарға ма? Сіздер базарға, дүкенге кіммен барасыздар? Осы сұрақтарға жауап жазып көріңіздерші. Достар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Жаңа сабақты, өткен сабақтарды да тағы бір қайталап көріп, үй жұмысын ұмытпай орындасаңыздар, қазақ тілін тез үйреніп аласыздар. Тіл қазына қазақ тілін үйренудің ең оңай жолы. Ал мен сіздермен қоштасамын, аман сау болыңыздар.